Ей, мұсылмандар, біреу бай болса, біреу кедей болса, біреу ауру болса, ал енді біреу сау болса, біреу есті, біреу есер болса, біреудің көңілі жақсылыққа мейілді, біреудің көңілі жаманшылыққа мейілді. Олар неліктен десе біреу сіздер айтасыздар. Құдай тағаланың жаратуынан яғни бір онша болған істеп. Жә, олай болса біз Құдай тағаланы айыбы жоқ, міні жоқ, өзі әділ деп иман келтіріп едік. Енді Құдай тағала бір тұрғанға еңбексіз мал береді екен. Бір Құдайдан тілеп, адал еңбек қылып, пайда іздеген кісінің еңбегін жандырмай, қатын баласын жөндеп асырарлық та қылмай кедей қылады екен. Ешкімге залалсыз бір момында ауру қылып, қор қылады екен. Қайда бір ұры залымның денін сау қылады екен. Әке-шешесі бір-екі баланың бірін есті, бірін есір қылады екен. Тамам жұртқа бұзық болма, түзік бол деп жарлық шашып жол салады екен. Түзікті бейшікке шығарамын деп, бұзықты тозаққа саламын деп айта тұра, пендесінің біреуін жақсылыққа мейілдендіріп, біреуін жаманшылыққа мейілдендіріп, өзі құдайлық құдіретімен біреуін жақсылыққа бұрып, біреуін жамандыққа бұрып жіберіп тұрады екен. Осының бәрі Құдай тағаланың айыпсыз, мінсіз ғафур рахимдылығына, әділеттілігіне лайық келе ме? Жұрт та, мүлік те бәрі Құдайдың өзінікі. Бұл қылғаны не де аламыз? Өз мүлкін өзі не қылса қыла береді, оны айыпты болады де алмаймыз десең, ол сөзің Құдай тағаланың айыбы міні жоқ емес, толып жатыр. Бірақ айтуға бата алмаймыз дегенің емес пе? Олай болғанда, пенде өз тырысқандылығымен не табады? Бәрін қылушыға қылдырушы өзі екен. Пендеге өкпелетуған еш нәрсе жоқ. Кім жақсылық, кім жамандық қылса дағы, Құдайдан келген жарлықты қылып жүр екен дейміз бе? Құдай тағала әрбір ақылы бар кісіге иман парыз, әрбір иманы бар кісіге ғибадат парыз деген екен. Және де әрбір расыз ақылдан қорықпаса керек. Жә, біз енді ақылды еркіне жүрмесек, Құдай тағаланың ақылы бар кісіге иман парыз дегені қайда қалады? Мені таныған ақылымен таны дегені қайда қалады? Дініміздің бір жасырын тұрған жалғаны жоқ болса, ақылды оны ойлама дегенімізге пенде бола ма? Ақыл тоқтамаған соң діннің өзі неден болады? Әуелі иманды түзетпей жатып қылған ғибадат не болады? Жоқ, сен жақсылық, жамандықты жаратқан Құдай, бірақ қылдырған Құдай емес. Ауруды жаратқан Құдай, ауыртқан Құдай емес. Байлықты, кедейлікті жаратқан Құдай, бай қылған, кедей қылған Құдай емес деп танып, нанып ұқсаң, олар әйтпесе жоқ.